Иә, негізінде бейнелерді көрсеңіздер, иә, бүкіл үй құлаған жоқ, иә, құламағандар да бар. Мынау Турциядан түскен бейне, мінекей мынау құлаған үйлер тұр, ал арасында құламағандар да болып тұр. Бір көшеде қасындағы үй құлайды, біреуі құламайды, иә. Бұның себебі не? Бұл енді біз түсінеміз, бұл құрылыстың сапасы. Мына құрылыс технологиялар, құрылыс материалдар, мінекей көріп тұрсыздар. Ортасында бір үйлер құлап тұрады, қасындағы құламайды. Мінекей бір үй құлаған, бір үй құламаған. Турция дамыған мемлекет. Турция мынау технологияларды біледі құрылыстың. Кезінде 1945 жылы Германия быт-шыт болғанда, Совет Одағы жаңағы одақтас әскерлері шабуыл жасағанда мына үйлердің бәрі құлаған. Анау Дрезден таза, Дрезден деген қала жоқ болып кеткен. Американдар авиацияны жіберіп бомбалап, сөйтіп ол құрылыс жасаған түріктер құрылыс жасай алады. Мына жерде көріп тұрмыз, мінекей біраз ғимараттар жаңағы құламау керек еді, жаңа үйлер себебі бертінде жақында салынған, бірақ құлады. Бұл не деген сөз? Бұл сол баяғы коррупция, мына адам факторы дейді, человеческий фактор. Мысалы, сол қазір жапондарда, мінекей қазір интернетте жүріп жатыр, бейнелер салыстыруға көрсетіп жатыр, адамдар көріп жатқан шығарсыздар, иә. 9 баллға дейін міне жер сілкініс болса тұрады, қараңыз, мінекей анау ойнап тұр, жолды қараңыз, иә, анау ғимараттар құламайды. Бұл Жапониядан түсірілген. Қатты сілкініс болып тұр, машиналар қараңыздар, иә, қасындағы ғимараттар құламайды. Турция дамыған мемлекет, Қазақстанға қарағанда Турция мықты мемлекет. Мынандай жағдайға ұшырап жатыр. Қанша шығын, қанша адам шығыны, қанша материалды шығын. Ал бізге келетін болсақ, бізде не болады? Бізде білесіздер, коррупция салыстыруға келмейді Турциямен. Турцияда коррупция бар ғой, бірақ бізде салыстыруға келмейді. Бізде бірыңғай коррупция, бізде бірыңғай ұрлау, тонау. Турцияда өздерінің жаңағы құрылыс материалдары бар, Европадан алады. Бізде материалдардың бәрін Қытайдан аламыз, иә. Мысалы, сол мынау мынандай кішкентай бейнені қараңыздар, иә. Мысалы, арматура қай болса да Қытайдікі ғой көбісінде бізде. Арматура, 16-я, 16-я арматура. Qozonga sotishdi. Вид отличный. Ko'rinishi ham zo'r, ranglari ham zo'r, lekin ammo bitta minusi bor, sal. Temirga o'xshamaydi. Bu shishaga o'xshaydi. Ehtiyot bo'ling shu narsadan. Uchastga qo'yib qo'ymaydi bundan. Мінекей көріп отырсыздар, мына арматура қандай пайдаланады. Оның сыртында бізде ауа райы жарты жыл бізде салқын, аяз, минус температурасы. Ал ол жерде қазір бетондармен істелінеді, жаңағы бетон дұрыс кептірілді ма, технологиясы қолданылды ма деген бұл үлкен сұрақ. Тез-тез істейді да, оны ешкім тексермейді. Мысалы, сол дамыған мемлекеттерде анау нөл дейді, свайны құйып, бетонды байлағаннан кейін оны бір станоктар болып тексеріп шығарады. Иә, мынау ары қарай жалғастыруға бола ма? Жоқ. Бір этаж шығарады, тағы да тексереді, жасауға бола ма? Жоқ. Бізде оны ешкім жасап жатқан жоқ, білеміз, иә. Арматура түрі мынау, оның сыртында мынау негізінде жалпы мынау биік жоғары қабатты үйлердің қажеті жоқ бізге. Сол 9